Бұл күні қала мектептерінің оқушылары бөлімдегі әскери техникалармен және қару-жарақ түрлерімен танысты. Одан соң әскери казармадағы сарбаздардың жатын орындарына бас сұғып, күнделікті ішіп жейтін тағамдарынан да дәм татты. Өз кезегінде ардагерлер де 30 жылдардың естелігін еске алысып, болашақ ел қорғандарына тәуелсіздіктің тірегі жас ұрпақтың қолында екендігін тілге тиек етті. Аға буын өкілдерінің айтуынша, темірдей тәртіп пен әскери қағидаларға қанық болған азамат өмірде озбаса, тозбаса анық дейді. Бұл балаларға болашаққа қалай болу керек, әскердегі күндер, әскердегі мынау қалай тіршілік болып жатыр, сонымен таныстырып, балаларымызды болашақта әскерге баруға баулу, дайындау, отан алдындағы борышын әрбір азамат орындау керек. Сондықтан осының алдында біз ақсақалдар болып осында шешімге келдік. Балаларды тәрбиелеу мақсатында осында әртүрлі іс-шараларды біз әскери бөлімдерде ұйымдастырып келеміз. Жиналғандарда әскери бөлім сарбаздары қарудың түр-түрімен таныстырып, танктың жөндеу жұмыстарына дейін қалай жүргізілетінін көрсетті. Мамандардың айтуынша, мұндай іс-шаралар жас жеткіншектердің қызығушылығын арттырып, отанға деген сүйіспеншілігін ұлғайтады. Мұның бір нәтижесі ретінде облыстан әскери оқу орындарына түсушілердің саны ағымдағы жылы 70-ке артқан. Бұл дегеніміз офицерлер құрамында қызмет ететін елін қорғаған ерлердің қатары артады деген сөз. Оқушыларға мен қызық деп ойлаймын. Бұндай іс-шараны біз жылда өткізіп отырамыз. Биылдыққа осы айдың ішінде біз үшінші рет өткізіп отырмыз. Қаладағы мектептерді бөліп-бөліп, өсіне частерке бөліп-бөліп өткізгенбіз. Бұның нәтижесі де бар. Нәтижесі биыл осы 2016 жылы Тараз қаласынан 32 жас оқушы бала жоғарғы әскери оқу орындарына түсіп жатыр. Басқа облыстарға қарағанда бұл көрсеткіш бізде өте жоғары. Әскер бұл өмір мектебі. Бүгінде жаужүрек жауынгерлер қатарын арттыру мақсатында атқарылып жатқан шаралар аз емес. Алдағы уақытта да өз жалғасын табады дейді мамандар. Десе де еліміздің егемендігін сақтаудың басты шарты шекараны бекемдеп, ел тыныштығын қамтамасыз ету. Мерей Байет, Ермек Кеншімбек, Шет-Шет Ньюс.